ұл анадан, ананың биік тұғыры анада туған бар адам. Бәрекелді, сондай ақынның бірі, қазақтың талантты ақындарының бірі, елбасының ерен еңбегі үшін мемлекеттік медалінің иегері Алмат Исәділ. Туған шапағы. Қошанды көрсетейік. Арулар, аналарымыз, апаларымыз, берекелеріңіз құтты болсын. Университет басшысы Тілектес Исабайұлынан асырып әдемі өскі сөзді айта алмаймыз. Ақында қара сөзден өлең алмаймыз, сондықтан тілегімді өлеңмен жеткізейін. Жаңа бауырларымыздың сценарийдің арасында жүрген мен өлең, соны қайта бір естеріңізге сала кетейін. Әйелдерсіз тегінде не болады қайтымыз? Мынау жалған өмірде құрымыз ғой бәріміз, енде оңай көнбейтін, ауыр сегер жаңымыз, мейірімен емдейтін сен дерсіндер дәріміз, құтты болсын қойымына, сегізінші наурыз, қыздың бәрі бейкіна, әйелдердің бәріміз. Бүгінгі мереке көктем, махаббат мерекесі болғандықтан, мына аруларымызға арнап, сезім деп махаббат поэзиясынан бір сөз жұмағы оқып берем. Алмашы жаным, көзімді менен, себебі одан өзімді көрем, құшағы менім жақындай түсші ыстық жалын, демімді сезем. Болсам ғой деп ем, сенімді төрем. Алыстатпашы өзімді менен, тәкаппар үскен тектімін қызем, серігім болшы. Қолымды берем, қиындық білем, жеңілді менен. Кең даңғыл енді жолымды кезем, өзіңмен қалқам жол қысқалы, басталды менде көңілді кезем. Теңеулер іздеп, еңізгі терем, сен жайлы сырлы сөзімді терем. Сезім деп соққан жүрегім үшін сүйіншісіне, көрімді көлем, алмашы жаным көзімді менен. Себебі одан өзімді көрем, тәтті де нәзік. Сезімді көрем, отырлар үшпес. Өмірді көрем, өзімді көрем, сезімді көрем, көзімді менің қарашы. Арулар асыл жандар, шуақ боп шашылғандар. Қазіргі асыл жандар болашақ асыл жарлар қана. Білемізде, осы екеміздің құлпырып тұрғанымызда сол үйдегі асыл жандардың арқасыма деп тойлап қойды. Дұрыс айтасың, қошемет көрсетіп қояды онда. Әрине асыл жандарымыз аман болсын. Енді асыл жар дегеннен шығады. Бір ойыма бір жақсы оқиға келіп жатыр. Жақында үйленгендеріне 60 жыл болған үлкен бір қария атамыз мен апамыз тойын жасап, дүркіретіп той бергенде осы Алматыдан журналистер барып, атамнан сұхбат алыпты. Ата, осы бір татулықты қайдан алдыңыздар? Сіздерден үлгі өнеге алып жатырмыз, осының қырсыры болса айтыңыз деп. Сонда атам айтқан екен дейді, балам, оның ешқандай қырсыры жоқ. Біз мынау асыл жарымыз екеміз отасқанда келіскенбіз. Егер сен ашуланып қалсаң, мен далаға шығып кетейін. Мен ашуланып қалсаң, сен далаға шығып кет деп. Содан бері 60 жыл болды, мен далада жүрмін деп айтады дейді ата. Құрметті ағайындар, рахмет таңатып неге езуімізге көркі сыйлап отырсаң. Мынау енді құрметті асыл жандар, ару жандар, сіздер құрметтеріңізге тағы да керемет әсем ән. Келмейсің бәрімен Мақсатбаев, Рахымжан. Қабыл алыңыздар.